Ақтөбелік оқушылар қысқы универсиаданы қолдап, мектеп аралық спартакиада өткізді. 5 мектептен 300-ден аса бала қатысып, қысқы спорт түрлерінен сынға түсті. Шаңғыны таңдаған жасөспірімдер 1000 метр жерді жүріп өтсе, кішкентай қатысушылар шанаға отырып жарысты. Сонымен бірге бірнеше хоккей командасы өзара бақ сынасты. Тіпті қар үстінде шағын футбол ойнаушылар да табылды. Айта кетейік, мектеп ауласындағы хоккей ойнайтын мұз айдынын оқушылар өздері құйған. Ақтөбеде қысқы спорттың осы түрі жақсы дамып келеді. Биыл қалада жабық хоккей модуль ашылады деп жоспарланып отыр. Жарыс соңында үздік командалар марапатталды. Алматыда болып жатқан универсиадаға осы хоккей ойынын арнаймыз. Алматыдағы біздің қатысушыларға жүлделі орын алуына тілектеспіз. Мен хоккей ойынын жақсы көремін. Хоккеймен айналысатқаныма 3 жылдай болып қалды. Осы Ақтөбедегі басқа мектептерде командалар құрылса, бізге жақсы болатын еді.